Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шешім шығарылды. Қарағанды облыстық соты ArcelorMittal Теміртау компаниясының топ-менеджері Анна Адамның ісі бойынша апелляциялық тыңдалымын аяқтады. Соңғы 3 жылда аймағымызда 40 мемлекеттік қызметке сыбайлас жемқорлықпен ұсталып, үкіметке 1 миллион теңге көлемінде шығын келтірген. Бұл келеңсіздіктерді мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департамент мамандары анықтаған. Қаламызда Казроботикс республикалық турнирінің аймақтық іріктеу кезеңі өтті. Робототехника мен шұғылданушылардың бәсекесі биыл 2-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Қарағанды облыстық соты ArcelorMittal Теміртау мекемесінің жұмысшылар бойынша директоры Беларусия азаматшасы Анна Адамға қатысты апелляциялық тыңдалым нәтижесін жария етті. Еске сала кетсек, Теміртау қалалық соты айыпталушыға 80 сағат көлемінде қоғамдық жұмыс атқару жазасын тағайындаған болатын. Аймақтағы Алпауыт компанияның топ-менеджері не үшін сотталып жатыр? Толығырақ келесі сюжетте. Сот алқасы Қарағанды облысының Теміртау қалалық сотына қатысты шешімін қабылдады. 2018 жылдың 8 ақпанында Анна Адамға қатысты шешім өзгертілді. Қылмыстық кодекстің 152 бабы 1 бөліміне сәйкес шектеу мерзімінің аяқталуына байланысты қылмыстық жауапкершіліктен босатылсын. Арызданушы Паламырдың апелляциялық шағымы қанағаттандырылмады. Облыстық сот алқасы шешім қабылдады. Беларусия азаматшасы Анна Адам заңды бұзған үшін кінәлі деп танылды. Алайда жаза мерзімінің аяқталуына байланысты алғашқы үкімнің күші жойылды. Арызданушы Юрий Палмарь болса, сот шешіміне қанағаттанатынын айтады. Сот қандай шешім шығарса да оны қабылдаймын. Менің ойымша дұрыс әрі әділ шешім. Мақсатымыз 80 сағат қоғамдық жұмыстарға тарту емес, әділ шешім қабылдағандар керек. Сот оны босатқанмен де ол кінәлі деп таныды. Естеріңізге сала кетсек, Юрий Палмар өзін заңсыз жұмыстан шығарғаны үшін Анна Адамды сотқа берген жалғыз азамат. Ол бұрынғы басшысының әрекеті үшін жауапкершілікке тартуды талап еткен болатын. Арызданушының айтуынша, 2016 жылы ArcelorMittal Теміртау компаниясына Анна Адам жұмысқа келгеннен қызметкерлерді себепсіз жұмыстан жаппай шығара бастаған. Бұдан бөлек компанияның басшылық қызметінде көптеген қазақстандық мамандарды еш негізсіз шетелдік қызметкерлермен алмастырған сөзінше. Ақпан айында Теміртау қалалық соты Беларусь азаматшасы кінәлі деп танып, 80 сағат қоғамдық жұмыстарға тарту жазасын тағайындаған болатын. Арызданушы шетелдік маманның осындай жоғары лауазымға ие болуға құқы жоқ екендігін де айтады. Бұл тұжырыммен аймақтық еңбек инспекциясы да келісіп отыр. Оның осы лауазымда кемінде 5 жыл жұмыс тәжірибесі болу керек. Жұмыс беруші ұсынған құжаттарды зерттеген кезде біз Беларусь Республикасының азаматы Анна Адамның тиісті жұмыс тәжірибесі жоқ екендігін анықтадық. Бүгін, яғни 11 мамыр күні, Анна Адамның еңбек шарты аяқталды. Алайда аталмыш құжат күшіне енген жоқ, себебі компания басшылығы сотқа шағымданатын болады. Енді айыпталушы қызметін ArcelorMittal Теміртау компаниясында жалғастырады ма, жоқ па? Ол енді келесі сот отырысы барысында шешілетін болады. Алмас Мұсабеков, Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанда телеарнасы. Соңғы 3 жылда аймағымызда 40 мемлекеттік қызметкер сыбайлас жемқорлықпен ұсталып, үкіметке 1 миллион теңге көлемінде шығын келтірген. Бұл келеңсіздіктерді мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департамент мамандары анықтаған. Аталмыш деректерді өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте сала мамандары баяндап берді. Бүгінде аймағымызда мемлекеттік органдар қызметінің тиімділігін арттыру жұмыстары жүргізілуде. Атап айтқанда, қағазбастылықтан арылып, коррупцияны азайту мақсатында электронды сандық қолтаңбалған мамандарға электронды үкімет порталында жұмыс істеу тәсілдері үйретілуде. 2018 жылдың 1-90 қорытындысы бойынша портал арқылы 200 мыңнан астам адамға қызмет көрсетілген. Дегенмен өңірде сыбайлас жемқорлық деңгейі жойылмай келеді. Әсіресе мұндай келеңсіздіктер денсаулық білім саласында жиі кездесуде. Так, за первый квартал антикоррупционной службы зарегистрировано 66 уголовных правонарушений. Ағымдағы жылдың 1-90-ында антикоррупциялық қызмет өкілдері 60-тан астам заң бұзушылықты анықтады. Оның 71% сыбайлас жемқорлықпен ұсталынған. 40 қылмыстық іс сотқа жіберілді. Сонымен қатар, өткен жылдар көптеген мекеме басшыларының заңсыз сыйақы алғандарына тиісті жазалар берілген. Оларға қомақты сыйақыны жоғарыдағы басшылық тағайындайды. Алайда олардың мойнында сөгіс айыптары бола тұра, сол сыйақыны заңсыз пайдаланған. Бұл жағдай өңірде бір емес, бірнеше рет қайталанып отыр. Біздің облыстық деңгейде басқарманың басшыларының жағдайы болды.
өздері заңсыз жаңағы тәртіп жауапкершілікке тартыла тұра жаңағы сыйлық алды, премия алды деген. Ол жағдайда ол өзіне өзі белгілеген жоқ, оған белгілейтін облыс әкімшілігінің басшылығы беріледі. Бірақ ол кезде кеткен қателік жаңағы мемлекет қызметшіде әлі шешілмеген тәртіп жауапкершіліктің бар болуы немесе болмауы туралы ақпаратын білмей қалуы. Сонымен қатар көптеген мекеме басшылары мемлекеттік тілді білмейді. Президент қазақ тілін біліңдер деп шенеуніктерге қатаң нұсқау бергенімен заңда нақты мемлекеттік тілді білу міндеттелмеген. Сондықтан мемлекеттік қызметкерлер заңдарды білу деңгейі бойынша ғана тест тапсырады. Дегенмен мемлекеттік қызметкерлерге жұмыс барысында қазақ тілінде жауап беруге тура келетіндіктен қызметте қазақ тілін білгендер өздеріне пайдалы дейді сала басшылары. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда табиғатты аялай қатты байқау ұйымдастырылды. 7 номинация бойынша өткізілген сайысқа биыл облысымыз бойынша 100-ге тарта оқушы қатысты. Жалпы бұл тапқырлар сайысында аудандардан үздік деп танылған 69 жоба әділ қазылар алқасының назарына ұсынылды. Республикалық бәсекеге жолдама беретін байқау рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізілді. 6-шы мәрте өткізіліп отырған байқауға биыл 100-ге тарта оқушы қатысты. Қатысушылар 7 түрлі номинация бойынша сайысқа түсті. Мәселен, Өтенбаева Аягөз бұл байқауда қалдықтан табыс қатты бөлімі бойынша өзінің бағын сынады. Ол қалдық пластмасса құтылар мен бөтелкелерден гүл отырғызатын және тағамдар салатын ыдыстар жасаған. Жалпы Аягөз қол өнерімен жастайынан айналысып келе жатқандығын айтады. Сондай-ақ Теміртау қаласынан келген шебер бұл шараға 2-ші мәрте қатысып жатқандығын да тілге тиек етті. Менің жобамның тақырыбы бұл табыс қалдықтардан табыстарға деп аталады. Былай қарап отырсақ, пластикалық заттардан қазіргі кезде көбінесе пластмастар жасалады, мысалға темірлерден жасалады. Ал бөтелкелер мысалға қарағанда біз ішетін сусындардың заттары, қораптағы құтылары бізге мусорға тастай саламыз, қоқыстарға. Ал бірақ қарап отырсақ, олардан көптеген ғажайып заттар жасауға болады. Бұл байқауда тағы ерекше көзге түскендердің бірі Лензахар Бақтияр. Ол бұл сайысқа отырар қамалының жобасын әзірлеп әкелген екен. Нөмір 54-ші мектептің оқушысы бұл жұмысты 2,5 жыл көлемінде жасаған көрінеді. Тіпті қолданылған тастар сонау Түркістан қаласынан арнайы әкелінген екен. Бұл отырар қаралысы, бұны 2015-тен бастап жасап келе жатырмын. 2,5 жыл болып жасағаныма. Және де бұның мақсаты отырардың ашылмаған құпияларын ашу. Ең басты құпиясы ол отырар кітапханасы. Және де бұл жерде көрсетілген жоңғар шапқыншылығы кезіндегі Шыңғыс ханның отырарға шабуылы. Өздеріңіз білесіздер, бұл отырар қамалын Шыңғыс хан 6 ай бойы ашылмаған, бұзалмаған. Табиғатта аялай қатты байқау 2012 жылдан бері өткізіліп келе жатқан көрінеді. Бұл жерде оқушылар жобаларын ұсынып қана қоймай, ғылыми тақырыпта да жұмыстар қорғады. Бұл сайысқа алдын ала аудандарда іріктеу жұмыстар жүргізілген екен. Сол жерде үздік деп танылған жобалар облыстық байқауға қатысып отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биылғы байқау рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Бүгін осындай зәулім залда бізде экологиялық шара өтуде, табиғатты аяла республикалық жас натуралистер мен экологтардың байқауының облыстық іріктеу кезеңін өткізудеміз. Негізі жылда өтеді, бізде Қазақстан мен елім деген атпен өтетін осыған дейін Экспо 2017 болып, 2012 жылдан бастап өткізіп жатырмыз. Ал биылғы атауы рухани жаңғыру, туған жерді зерттеу, табиғатты аяла өзгерді. Жас натуралистер мен экологтар арасындағы байқауда 9 бала іріктелініп республикалық сайысқа аттанатын болады. Ал жалпы осы облыстық бәсекенің барлық жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен және грамоталармен марапатталады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал балалар мен жеткіншектер сарайында болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жарқын болашаққа бірге атты қайырымдылық концерті өтті. Шарана аталмыш тәрбие ордасы мен Нұр Отан партиясының Қазбекпе аудандық филиалы ұйымдастырды. Мерекелік кешті балалар үйі мен арнайы мектеп-интернаттың 300-ге жуық тәрбиеленушілері тамашалады.
Қазақстан Республикасының білім мен тәрбие кеңістігіндегі өзекті мәселенің бірі қосымша білім беру ұйымдарында мәңгілік ел патриоттық актісінде анықталған өскелен ұрпақты әлеуметтендіру және өзін-өзі дамыту міндеттерін шешуге бағытталған. Осыған орай балаларға қосымша білім беру жүйесінің көп салалығын дамытуда қайта бағдарлау маңызды. Аталған жобаны қолдау мақсатында «Жарқын болашаққа бірге» атты қайырымдылық концерт ұйымдастырылды. Шараны облысымыздың балалар үйі мен арнайы мектеп-интернатының тәрбиеленушілері келіп тамашалады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қамқорлықпен қолдауға мұқтаж балаларға қолдау көрсету және де оларға да шығармашылық қабілеттерін толық көрсетуге, белгілі бір өздерінің өнердегі жетістіктерін даралығын көрсетуге мүмкіндік беру. Бүгінгі қайырымдылық шарасы ол қаламызда, облысымыздағы балалар үйінің тәрбиеленушілері Әсем, Құлыншақ, облыстық психикалық тежеу мүмкіндіктер шектеулі балаларды шекілді және аутизм белгілерімен ауыратын балалардың ассоциациясымен бірігіп, ата-аналармен бірігіп отырып, үлкен бір іс-шара ұйымдастырып жатырмыз. Жарқын істермен болашаққа деген үлкен бір үлкен бағдарлама. Концерттік бағдарламамызда Сұрыптау елді мекенінің өнер ұжымдары және балалар мен жеткіншектер сарайының өнерлі хореографиялық ұйымдары өнерін көрсетіп, балалардың көңілін өнерге, білімге, тәрбиеге, жарқын болашаққа аудару басы. Лилия Коровянская Құлыншақ балалар үйінің тәрбиеленушісі. Ол нөмірі 48-ші мектептің 4-ші сынып оқушысы. Ұлты орыс болғанымен мемлекеттік тілде еркін сөйлейді. Оған қоса қазақша күреспен айналысады. Лилия қайырымдылық концерттерге жиі қатысып отыратын көрінеді. Маған және менің достарыма концерт ұнайды. Мен билермен, әнмен қатты айналыспаймын. Мен бір жыл күреске барып жүрмін. Концерттік бағдарлама Қарағанды қаласының балалар мен жеткіншектер сарайының Сұрыптау кенті бөлімшесінің тәрбиеленушілерінің қатысуымен өтті. Сондай-ақ хореографиялық би және эстрада вокал ұжымдары өнер көрсетті. Ал асыл мұра этюд, сурет және дизайн үйірмелері шәкірттерінің жұмыстарынан көрме ұйымдастырды. Ажырқын Сесе, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бочиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулауы, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Шаһарымызда жас ақындар арасындағы жаңа ғасыр жастар атты байқау өтті. Бұл шара Астана қаласының 20 жылдығына және Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің 65 жылдығына орай арнайы ұйымдастырылды. Жыр мүшәйрасында 23 үміткер бақтарын сынады. Қаламыздағы инновациялық технологиялар колледжіндегі мүшәйрада жас ақындар Астана, туған жер және де өздері жазған еркін тақырыптағы өлеңдерін мәнерлеп оқыды. Жас ақындар байқауы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің қабырғасында алғаш рет өткізіліп отыр. Ұйымдастырушылардың сөзіне сенсек, енді бұл мүшәйра жылда дәстүрлі түрде жалғасатын болады. Ал биылғы өнер додасының жеңімпаздары бағалы сыйлықтар мен мадақтама грамоталарымен марапатталды. Басты тақырыптары енді ел, отан, Астана, өзіміздің оқу орнымыздың 65 жылдығына арналып жатыр барлық оқыған өлеңдері. Енді осындай іс-шараны ұйымдастыруға, осындай іс-шараны өткізуге үлкен мүмкіндік беріп атқан мына Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің ректоры
Иван Марат Кенесулына рахметімізді айтамыз. Қарағандылық өнерпаздар халықаралық байқаудан жүлдемен оралды. Әлемдегі талантты балалардың басын қосқан өнер жарысы Прага қаласында ұйымдастырылды. Жас дарын иелері бірнеше жанрда өз өнерлерін көрсеткен. Халықаралық фестивальге облыс атынан 24 оқушы қатысты. Жеңімпаздарды ата-аналары мен мектеп ұжымы ыстық ықыласпен қарсы алды. Номер 2-ші балалар музыка мектебінің алдына жиналған ата-аналар мен ұстаздар жеңімпаздарды осылайша қарсы алды. Жүлдегер шәкірттер жолдан шаршап келсе де, жүздері бал-бұл жайнап ерекше күйге бөленді. Олар ағымдағы жылдың 5 мен 10-шы мамыр аралығында Прагада өткен байқауда өз өнерлерін сынап келді. Қарағанды қаласынан 17 музыкант аттанған. Солардың бірі ағайынды Коваль Илья мен Елисей. Олар бірінші орынмен қатар дуэт ретінде гран-при жүлдесін жеңіп алды. Европа сахнасында Татьяна Смирнованың «Американская рапсодия» туындысын орындаған ансамбльге қазылар алқасы жоғары баға берген. Болашақта екеуде үлкен сахнаны бағындырып, танымал пианист болғылар келеді. Загадали желание на Карловом мосту тоже. Алғашында Европа елін араладық. Бізге ол жерлер қаттынады. Карлов көпірне барып тілек тіледік. Ертенде байқау басталды. Смирнованың «Американская рапсодия» туындысын орындадық. Әділ қазылар жоғары бағалады. Бізді гран-при еленді деген кезде қатты қуандық. Бір жағынан күткен жоқ едік. Себебі сола үшін бірінші орын алған болатынбыз. Оқушыларды қарсы алуға ата-аналарда келді. Балалар үшін туғандарының қолдауы ерекше болды. Бауыржан Күзембаевтың қызы бірінші дәрежелі дипломмен марапатталған көрінеді. Әкесі баласының шығармашылық табыстарына өте риза. Болашақта биік белестерді бағындыратына сенімді. Әрине біз барынша қолдау көрсетіп қатты қобалжыдық. Күнде телефон арқылы сөйлесіп хат жазысып отырдық. Айша қызымыз үмітімізді ақтап бірінші орынды еленді. Біз өте қуаныштымыз. Барлық ұйымдастырушыларға, мұғалімдерге алғысымыз шексіз. Жалпы фестивальға 300-ге жуық бала қатысқан. Бұл қарағандылық өнерпаздар үшін үлкен деңгейдегі алғашқы байқаулары. Өнер додасы дарынды балалар мен жас өспірімдердің шығармашылық белсенділігін ынталандыру, шығармашылық әлеуетін қолдау және кәсіби бағдар беру мақсатында ұйымдастырылды. Әділ қазылар біздің балаларымызға өте риза болды және осынай балаларды тәрбиелегеніміз үшін ұстаздар қауымына да алғыс хаттар табыстады. Олар ұлттық киімдерімізге балалардың шеберлікпен ойнаған туындыларына тәнті болды. Біз осымен тоқтап қалмаймыз, алда тағы байқаулар күтіп тұр. Енді соған үлкен жауапкершілікпен дайындаламыз. Қолдау білдірген қала әкімдігіне алғысымыз шексіз. Бұл сапарды Қарағанды қаласы әкімдігінің қолдауымен қалалық білім бөлімі ұйымдастырды. Аталған іс-шараға қалалық бюджеттен 13 миллион теңге бөлінген. Сондай-ақ бас жүлдемен бірінші орын алған балалар күз айында Санкт-Петербургте болатын байқауға жолдама алды. Айжарқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда «Казроботис» республикалық турнирінің аймақтық іріктеу кезеңі өтті. Робототехникамен шұғылданушылардың бәсекесі биыл екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Және өткізу тәртібінде бірқатар өзгерістер бар. Жарыс жеңімпазы қазан айында өтетін үлкен финалға жолдама иеленеді. Ал бұл жарыста көзге түскен үміткерлер үшін халықаралық жарыстарға қатысудың мүмкіндігі арта түспек. Биыл «Казроботикс» робототехника турнирінің форматы өзгеріске ұшырады. Қатысушылар үш лигаға бөлініп өнер көрсетеді. Олардың қатарында құлтемір құрастырумен енді ғана танысып жатқан бүлдіршіндермен тәжірибе жинап үлгергендер де бар. Аймақтық іріктеу жарысы жалпы саны 400-ден астам үміткерден жасақталған 204 командамен 100-ден астам жетекшінің басын қосты. Абылайхан Түспаев болашақ колледжі директорының инновациялық технологиялар жөніндегі орынбасары. Аталмыш білім ордасында робототехника ісі қолға алынғалы 8 халықаралық 12 республикалық жарыстың жүлдегерін тәрбиелеп шығарғандарын мақтанышпен айтады. Тағы ерекшелік жаңағы жарысқа дейін 2 ай бұрын кәдімгі ереже шығады жарысқа. Кәдімгі олимпиададағыдай тапсырмалар беріледі. Сонымен қоса биыл сюрприз деп аталады. Тосын сый, яғни сол тосын сый жаңағы жарыстың уақытында беріледі. Сол белгілі бір уақыттың ішінде жаңағы тапсырманы шешу керек. Алдындағы берілген тапсырмамен қоса жаңағы тосын сыйды да шешу керек. Яғни осындай тосын сыйлар балалардың деңгейін көрсетеді. Қандай бала қандай деңгейде, немесе білім ұйымы қандай деңгейде соны көрсетеді.
Іріктеу турнирінің көркін шағын сумо күресті кіргізді. Роботтардың өзара белдесуі көп жанкүйер жинайтын бәсеке. Басты талап жапондық күрестегідей. Қарсыласты бос кілем ортасынан шығарып тастау болып табылады. Валерий Жиганов командаласы Евгений екеуі бүгін шағын сумо жарысында Саран қаласының нөмірі 6-шы мектебінің намысын қорғайды. Кішкентай инженерлер робот балуанды 3-4 сабақтың ішінде құрастырып шығарған. Одан кейінгі уақыттарын бағдарлама жасауға жұмсаған. Робота техникамен шұғылданып жүргеніне жарты жылға жуық қана болса да, біраз тәжірибе жинап үлгерген. Тіпті бүгінгі жарысқа арнайы стратегияда дайындап келген көрінеді. Робототехника маған өте қызықты. Мұнда ойлау қабілетін шыңдалады. Шығармашылық идеяларында да жүзеге асыруға болады. Мен облыстық деңгейдегі жарысқа алғаш рет қатысып отырмын. Қарсыластарымның жұмыстарын қарап шықтым. Біздің жеңіске жететін мүмкіндігіміз көп деп ойлаймын. Қарағанды облысында робототехника бағыт үлкен қарқын алып келе жатқандығын айта кеткен жөн. Аймағымыздағы көптеген білім ордасында робот құрастырудың негіздері арнайы пән ретінде оқытылады. Осы жұмыстардың нәтижесінде облысымыз өткен жылғы Қазроботикс республикалық турнирінің жеңімпазы болды. Ал биыл Роболенд халықаралық жарысында оқ бой озып, үздік атанды. Алмас Мұсабеков, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Индустриальная Караганда облысы газетін жүлдесі үшін жыл сайын өткізілетін дәстүрлі жеңіл атлетикалық эстафета биыл 73-ші мәрте ұйымдастырылды. Бұл жолғы спорттық жарыс ұлы жеңіс мерекесімен Астана қаласының 20 жылдығына орайластырылған. Эстафетаға 2,5 мыңнан астам желаяқтардың жасақталған 186 команда қатысты. Женіл атлетикамен айналысатын спортшылар женіс күні қарсанында Индустриальная Караганда облысы газетін жүлдес үшін жарыс өткізілетін жатқа біледі. Ең алғаш 1945 жылы ұйымдастырылған эстафета бұл 73-ші мәрте жалауын көтерді. Жарысын ашылу салтанатына қала әкімі, женіл атлетика ардагерлері мен спорт саласының танымал тұлғалары қатысты. Аталмыш эстафетаның тарихы терең екендігін тілге тиек еткен шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров барлық қатысушыларға сәттілік тіледі. Биылғы жарыс Астана қаласының 20 жылдығына және Ұлы Отан соғысындағы жеңіс күніне арналып отыр. Сіздерді аталмыш мерекелермен шын жүректен құттықтаймын. Биылғы эстафета қаламыздың оңтүстік шығыс ауданында өткізіліп, қос межен арақашықтығы 5700 метрді құрады. Мектеп оқушылары студенттермен қатар спорт мерекесі аясында өндірістік ұжымдар, мемлекеттік қызметкерлер де жүгірді. Жалпы саны 98 ерлер, 88 әйелдер командалар жасақталып, жас ерекшеліктеріне қарай жарысты. Биылғы жарысымызда 3000-нан артық спортсмендер қатысып отыр. Оның ішінде мектеп оқушылары, колледж оқушылары, студенттер және де производственный коллективтер. Және де бізде биылғы забег дружбы деген достар жүгірісі, ол кезде инвалидтар және мүгедек адамдар, спорт сүйер қауым, солар бәрі сонда мүмкіндік беріп отырмыз жүгіруге. Биылғы эстафетаның басты ерекшелігі ол достық жарысы. Аз ара қашықтықты қамтитын бұл жарысқа зейнеткерлер мен ардагерлер, мүмкіндігі шектеулі жандар қатысты. Үміткерлердің ішіндегі ең үлкені Таисия Зайцева 81 жаста. Зейнеткер ұзақ жылдар бойы жүгіру спорт түрімен айналысып келеді. Еліміздің әр аймағында өткізілетін барлық жарыстардың тұрақты қатысушысы. Қария кез келген ауа райына қарамастан аптасына бірнеше мәрте міндетті түрде алыс қашықтыққа жүгіріп жаттығатынын айтады. Очень люблю в соревнованиях участвовать. Маған жарыстарға қатысқан ұнайды. Өзімді бәсекеге алдын ала дайындаймын. Жүгіру жарыстарына үнемі қатысатындарын бәрін танимын. Біз осындай шараларда кездесіп, әңгімелесіп қаламыз. Мен бәріне жүгіруді бастауды тілеймін. Себебі бұл спорт түріне ешқандай да шығын кетпейді. Есесіне денсаулық оңалды. Жүлделі орынға қол жеткізген командалар кубоктармен диплом иеленді. Мектеп оқушылары медальдармен, ал үздік нәтиже көрсеткен үш спортшы бағалы сыйлықтармен марапатталды. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жеткенше.